Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Тема сегодняшнего урока – аурухана, больница. Жаңа сөздер, новые слова. Аурухана, больница. Барамын, пойду, бармаймын, не пойду. А сейчас, ребята, давайте вместе повторим. Аурухана, больница. Барамын, пойду, бармаймын, не пойду. Бірінші тапсырма. Тыңда, қайтала. Первое задание. Слушай, повтори, ответь на вопрос. Сен қайда барасың? Ты куда пойдешь? Мен ауруханаға барамын. Я пойду в больницу. Сейчас, ребята, попробуйте по образцу ответить на вопрос. Сен қайда барасың? Өте жақсы. Я думаю, что вы справились с заданием. Екінші тапсырма. Сұраққа жауап бер. Второе задание. Ответь на вопрос. Сен қайда барасың? Ты куда пойдешь? Мен ауруханаға барамын. Мен тауға барамын. Мен мектепке барамын. Мен дүкенге барамын. Өте жақсы. Үшінші тапсырма. Толықтырып айт. Третье задание. Дополни предложение словами барамын, пойду, бармаймын, не пойду. Бірінші сөйлем. Первое предложение. Мен ауруханаға. Екінші сөйлем. Второе предложение. Мен тауға. Үшінші сөйлем. Третье предложение. Мен мектепке. Төртінші сөйлем. Мен дүкенге. А сейчас, ребят, давайте проверим, правильно ли мы выполнили задание. Мен ауруханаға барамын. Мен тауға бармаймын. Мен мектепке барамын. Мен дүкенге бармаймын. Өте жақсы. Төртінші тапсырма. Тыңда, қайтала. Үлгі бойынша сөйлес. Слушай, повтори, говори по образцу. Сен қайда барасың? Ты куда пойдешь? Мен ауруханаға барамын. Я пойду в больницу. Неге? Зачем? Менің тісім ауырады. У меня болит зуб. А сейчас, ребята, давайте мы с вами используем другие слова. Аяғым – нога, қолым – рука. Сен қайда барасың? Ты куда пойдешь? Мен ауруханаға барамын. Я пойду в больницу. Неге? Зачем? Менің аяғым ауырады. У меня болит нога. А сейчас, ребята, я буду задавать вопрос, а вы ответьте, используя слово қолым, рука. Сен қайда барасың? Мен ауруханаға барамын. Неге? Өте жақсы. Я надеюсь, вы справились с заданием. Сабақ аяқталды. Сау болыңдар.